Илья Жақановтың есімі қалың қазаққа жақсы таныс. Биыл 75 жасқа толады тұлғамыз. Композитор, публицист, жазушының біз білмейтін қырлар да бар екен. Ол сурет өнері. Бала Илья қазақ даласына қуғындалған атақты суретші Владимир Храковскийден сабақ алған. Соңғы жылдары қылқаламды қолынан тастамаған композитордың бүгінде түрлі тақырыптағы 40-тан астам картинасы бар. Атыраулық тілшіміз Бекен Әлирахым өнер иесінің қалын сұрап қайтты. Илья Жақановтың негізгі мамандығы филолог. Мерзімді баспасөз және телевизия саласында түрлі қызметтер атқара жүріп, өнер сүйер қауымға ән сыйлады. Ілекең мені жалпы музыкаға алып келгенде осы сурет өнері дейді. Өйткені сөз біткен жерде ішкі сезімді музыка, болмаса сурет арқылы ғана жеткізуге болады. Келе-келе осы суреттің бүкіл толғанысы, суреттің маған берген неше түрлі әсері бір күндері музыка боп шықты. Сонтан өнердің бәрі бір-бірімен өте тығыз байланысты. Ілекеңнің басты қамқоршысы, күтушісі, редакторы, қыл аяғы хатшысы да жары Тиіш Алтайқызы. Сыны кетсе де сыры кетпеген Тиіш апайдың әсемдігі талай әнге арқау болғанда. Соның бірі Шәмшінің бәрінен де сен сұлуы. Бұл Шәмшінің екі жастың үйлену тойына жасаған тартуы. 1961 жылдың 12 сәуірі. Оған да міне 50 жыл толыпты. Және апамыз өнер адамның жұбайы болу өте қиын дейтін әйелдердің пікірімен мүлде келіспейді. Жазыватқан әндері, жазыватқан кітаптары, немесе салыватқан суреттері елдің ойынан шығып, елдің көзі қызығып, қарап, таңғалыватқанда менің жанымды ол неге қуантпайды. Илья Жақанов картиналарының бір сыпырасы өзінің музыкасына құрылған. Мәселен, Еділ жайық, Қарашаның желі, Аққайың, Жайлау өлгештері, Туған жер деп аталатын туындылары сол композициядан алынған. Негізінен табиғаттың әсем көріністері мен автопортреттерге құштар. Ал көктемгі мезгіл, оның ішінде әз наурыз шығармашылық адамдар үшін аса бір шабыт шақыратын мезгіл. Жүректі ерекше шабыт кернейді. Ән де туады, жыр да туады. Дүниеге ашық көзбен, ғашық көзбен қарайсың. Тәуелсіздік Қазақстан гүлдеп жатыр, дамып жатыр. Осыған қуанамыз. Илья Жақановтың қазақ музыкасының алтын қорында 80-ге жуық әні бар. Ғылыми зерттеу еңбектері 30-дан астам кітап қарқау болды. Соңғы жылдары бүкіл батыс облыстардағы музыка тарихын зерттеп жүр. 75-ке келсе де шығармашылықтан қол үзбеген ағамыз жақында Атырау қаласында алғашқы сурет көрмесін өткізбек ниетте. Атырау облысынан Бекен Әлирахым, Өнербек Жаңбаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.